Еліміздегі бензин бағасының қымбаттауы үшінші мегаполис жүргізушілеріне оңай тимеді. Жанармай бекеттеріндегі өзгерген бағам қалталарын қағыпты. Темір тұлпар тізгіндегендер жанармай құнының тағы өсетініне алаңдаулы. Оған негіз де бар. Ал мамандар бензин бағасы енді шарықтай беретін жасырмады. Есесіне жанар жағармай тапшылығы болмайды дейді. Армысыз, өздеріңіз байқағандай бүгінгі шығарылымда бензин құнын бағамдаймыз. Жанармай бағасы жұртты шошытып тұр. Сұранысқа ие бензин түрі осыған дейін жанар жағармай бекеттерінде 147 теңгеден саудаланып келді. Ал бүгінде бензин құны шарықтап шыға келді. 157 мен 160 теңге аралығында. Яғни әр бекетте әрқалай бағалануда. Өз кезегінде темір тұлпар тізгіндегендер қалтадан қағылдық деп ашынады. Әсіресе такси жүргізушілеріне қолайсыз болып тұр. Жолаушыларды діттеген жеріне жеткізіп, нәпақа табатындар бензин қымбаттаған сайын табысымыз да азайды деп отыр. Қазіргі таңда бензин қымбаттады, бізге оңай соғып отқан жоқ ол. 184 теңге болды. Алдында осыдан бір апта бұрын ба, екі апта бұрын одан аз құятынбыз. 1000 теңгеге қазір 5 литр кетті почти. Қазір 96 бензин 185, 92 бензин 164 сондай. Почти 1000 теңгеге ол өрді. Болмайды да бізге, тура келмейді. 159 ау деймін баба, жаңа құйған есімнен шығып кетті. Қымбат негізінде, иә. 150 ғой, иә. 10 теңге қымбаттады ғой. Күнде қанша өткізесіз? Күнде 2 мың қоямын ғой. Қымбаттап отыр ғой жалпы негізі. 200-ге шын барады дейді. Бензинді нешеде құйып жатсыз? 70 кейбір жерде. Қай түрінің маркасы? 92. Бұған дейін биліктегілер бензинге акциздің көтерілгеніне алаңдауға негіз жоқ деп келген. Әрине, осылай деп келгендердің болжамы бүгінде дұрыс болмай шықты. Алайда жанар жағармай қауымдастығының өкілі бензин бағасы 2025 жылға дейін Ресейдің нарығымен бірдей болады дейді. Көрші елде 1 литр бензиннің құны біздің валютаға шаққанда 250 теңге, яғни өсім жыл санап осы межеге жетпек. Шын мәнінде бүгінгі таңдағы өте бір маңызды мәселелердің бірі бензин демекші, бензин артына тағылып бүкіл әлеуметтік тауарлар көтеріледі деген әрқашан болжам бар, мен келісемін, әрине солай. Енді бензин дегенде байып қарасаңыздар, бұл стратегиялық тауар. Еліміздегі стратегический тауардың біріне жатады. Сондықтан бұл бензин бүкіл бірінші күн қымбат алып жатқан жоқ. Шын мәнінде де жыл сайын қымбат алып келеді. Бірақ салыстырмалы түрде айтқанда басқа мемлекеттерге қарағанда, мысалы өзіміздің көршілерді алайықшы, мынау Ресей мемлекеті, Өзбекстан, өнекен Қырғызстан демекші, сол жерде біздің оларға қарағанда біздің әлдеқайда біздегі бензиніміз арзан. Мысалға Ресейде бензин бағасы теңгеге шыққанда 250 теңгедей болатын болса, бізде білесіздер 150 теңгедей. Міне, бірақ бұл жерде бірақ деген әр мемлекеттің өзінің бюджеті бар. Оған бюджеттің өздерінің жылдық инфляциясы бар. Біздердегі инфляция бюджеті білесіздер, өздеріңіз 6% мен 8% деген жылдық инфляция. Сондықтан да бұл бірінші күн өсіп жатқан жоқ, бірінші жыл өсіп жатқан жоқ, жай жай өсіп келеді. Дегенмен бұл жерде тағы да бір нәрсе қосқым келіп отыр. Әрқашан міне соны ұсыныстар жасап отырамыз. Бізде халық кейбірде бірдей көтеріліп келген халыққа бір жағынан былайша экономикалық жағынан қалта жағынан демек бұл дұрыс қабылдалмайды, дұрыс емес сияқты да, неге десеңіздер. Кеше өздеріңіз көріп отырсыздар, 7-8 теңге көтерілді, оның арғайда 3-4 теңге көтеріліп жатыр. Сондықтан бұл жерде өте күрделі мәселелердің бірі. Мен айтар едім, ұсыныс ретінде жыл сайын жасап қойғанбыз. Енді осы әрине біз экономикалық нарықтық заманда өмір сүріп жатқаннан кейін экономикамыз соған бағытталғаннан кейін, сондықтан біз жылында осы мысалы 4 мезгіл болатын болса, сол 4 мезгілге бөліп 1-2 теңгеден көтеріліп отырса, халық та біледі, оны кейін соған қарап жоспарлайды да, сондықтан бір халыққа сәл жеңілдеу болады. Мен бәрімізге жеңілдеу болады. Мен айтайын дегенім мысалы, осы кеше мысалы февраль айының ақыр жағында бір тоннаға шаққанда 7-8 мың теңгеге көтерілсе, ал
содан мына марттын бирине мисалга 7000 теңге жалпы 15000 теңгеге тоннасын көтөрүп отур. А соны шетинен көтөрүп келсем жоспарлап муну халыкка да оңой болот деп. Бул жер үчүн кай жерге дейин баруу мүмкүн? Энди караңыздар, бул көтөрүлсөгүн өтө мына бир жагынан өзү орунду суракта, одан кийин маңызды сурак. Бул мамлекет тарапынан өзү стратегиялык пландар болду. Соган карап, бул энди карасаңыздар, мунайды өңдөп атканда, онун чыгындары болот го жа. Рентабельность дейт го. Одан кийин онун чыгынын биздер көбүнчө да чыгыны көп, одан кийин мунайды онун бизде деги караңыздар. Мисалы араб мамлекеттеринде мунайды 20-30 50 метрден казатын болса, биздерде 3-4 километр. 3000 4000 метрден кеминде да. Мен чыгындар айына көп. Сондан көп мына мунайчылар да кебирде болса, сурактарды көтөрүп отурат да. Биздердин мына сатып алган мунай өнүмдөрүбүз немесе жа мунайларыбыз арзан деп. Мен мунайдын баасын билесиздер өздөрүң болду. Дүйнөжүзүлүк жага неге байланыштуу, бага байланыштуу. А мунай өнүмдөрүнө мына сондан баарысы мен ойлойм. Корустаушылар мунайчылар ар кашан көтөрүүгө аплай. Анталы турат, дайын турат демекчи. Сондан аларга да кандай бир табан астында кебирде көтөрүп жатканда алине бул көңүлдөн чыкпайды. Мен ойлойм бул биздин оюмча бул дүрс эмес сыякты. Дегенмен өздөрүбүздүн биздин мамлекетибиздин стратегиялык жоспарлары болуп бар. Мен сол жоспарга карап дагы да сонун шетинен калк менен санасып сазал өсүп отса, мисалы айтабыз го 8% деп годовой инфляция. Сонда жылына 8%ңиз карасаңыз, 8%ңиз бир 10-12 теңге да. Алса 10 теңгени 4 маусумга бөлүп тастап, 2-3 теңгени көтөрүп алса, калкты билип отуп, калкты болжомдоп отуп, жоспарлап отурат да. Калай биз келеси айда ой 2 теңге 3 теңге бензин көтөрөт деген, соң өзүнүн чыгымдарын да соң караштырат. Азайтат, көбөйтөт демек. Сонда бир өтө бир маңызды маселе бул биздин баасы. Әрине, сондықтан біз өзіміз қауымдастық тарапынан әрқашан мен ұсыныс жасап отырамыз. Министрлікке жасап отырамыз, министрлікке экономика жасадық. Энергетика министрлігін әрдайым хат жазып отырамын, ұсыныстар жазып отырамыз. Өзіміздің мына атамекен арқылы демекші. Дегенмен көп нәрселер өкінішке орай бізбен былайша айтқанда санаспайтын сияқты. Ең үлкен нәрсе осы ғой, кейбірде халыққа көбінесе біздерде заңдар жоғарыдан шығарылып келеді да, астындағылар адамдармен санаспайды, кәсіпкерлермен. Мен ойлаймын сол біздегі ең үлкен мына не дейді, связь дейді ғой, жоғарымен үкімет басымен астындағы кәсіпкерлермен біздердің связіміз аз бар болғандықтан кейбірде былай әшейін беріле салады, кейбір заңнамалар шығып кетеді. Одан кейін кәсіпкерлер қапа болып жатамыз. Мысалы біздің осы айта кететін жағдай, біздің өзі осы Шымкент қаласы республикалық статус алғаннан кейін біздерге мысалы мұнаймен айналысатын жанармай бекеттері бар, мына қоймаларымыз бар, содағын несі 10 есе көтерілді. Сол жердегі нелер, налогтарда жердің налогы мысалы. Кімдің АЗС-терінде бұрын коэффициент мысалы 19-3 болатын болса, налогқа жердің налогына. Мысалы мұнай өнімдерінің қоймалары мен мұнай жанармай бекеттеріндегі жерін. Енді қазір 193 болды. Сонда бұрын 10 мың теңге төлеп отырасыңыз, қазір 10 есе көбейткенде 100 мың теңге төлейсіз. А табыс жағы қалай болды? Табысы сол жақ. Олай егер түсінемін, табыс жағы бізде көбейіп, 10 есе көбейіп алсақ, мысалы Астана, Алматы, сол Нұр Сұлтан қаласы мен Алматы қаласында сондай нелер ставкалар сол уақытта бізге әкетті, сол республикалық статус болғандықтан. Бірақ біз осы 4-5 жыл берілді, оның өзі бізге аз әлі. Сондай ақ мамандар бензин бағасының қымбаттауы кейбір жанар жағармай бекеттерінің банкротқа ұшырауына әкеліп соғуы мүмкін екенін айтуда. Айта өтейік, 3-ші мегаполисте 258 жанармай бекеті болса, оның ең ірісі саналатындардың саны 83 екен. Десе де 3-ші мегаполисте жанар жағармай тапшылығы болмайды екен. Себебі жағармайдың профициті жоғары дейді мамандар. Ал бензин құнының көтерілуі өзге тауарлардың бағасының өсуіне әкеліп соғуы әбден мүмкін екенін жасырмайды. Қарашаны толғандырған мәселенің бірі осы. Ал үкімет тариф саясатына араласпайды.
сала мамандары бағаның нарық сұранысы бойынша реттелетінін айтуда. Баға келетін болсақ, мына әр өзі қазір қарасаңыздар, мен мына қазір кеше біздің үкімет басшымызды елбасы мен президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы президентіміз өткенде жақсы не жолдама жасады, оның бір айтты, бүкіл рыноктың бәрі монополизирді деді. Монополия болып кеткен деді. Оның ішінде мына мұнай өнімдерін ерекше айтып өтті. Біз қатты қуандық. Ой, өзгеретін болды ғой мынау. Жағдайым жасаратын болды ғой деп. Қарасаңыздар, қазірдің бәрі мынау мұнай өнімдері, мұнай болсын, барлығы тікелей мынау жеке қолда. Оларға не жеке қолда бәрі болды. Бүгін алып барған мынау шағын орта бизнесті дамыту, кіші бизнес дамыту туралы оларда ешқандай бағдарлама жоқ. Сондықтан мына осындай нені пайдаланып отырып мен айтқым келіп отыр, министерство энергетика, министерство экономикаға, әр министерствомыз, әсіресе мына министерство энергетика осындай шағын орта бизнесті қолдайтын бір департамент ашса екен, бөлім ашса екен дейміз де, әр облысты қарап, әр шағын ауданды немесе ауылдарды, аудандарды, қалаларымызды сонда ғана бұтамыз. Өткен жылы мына газ энерджи журналы жазыпты, 19 жылы сентябрь айында. 100 мың тонна нефті продукты де жанармай өнімдері, шет жаққа қара жолмен кетіп отыр. Ай сайын 100 мың тонна ешқашан болмаған. Оның бәрі ешқандай қадағалаудың жоқтығынан, оның алғы ешқандай бағдарламаның жоқтығынан, ешқандай механизм, схемалар жоқтығынан. Қараңыздар, 100 мың тонна үш облыстың қателемес немесе кіші үш облыстың, үлкен екі облыстың бұл қажеттілігі ай сайынға. Міне, өкінішке орай сондай нелер болып жатыр. Оны әрине оны енді басқа жақтарда оны қазір біздің границаларымыз жоқ, білесіздер мына неге кіргеннен кейін біздің Евразиялық союздың одаққа кіргеннен кейін Өзбекстан, немен Қырғызстанмен, Ресей мемлекетімен ешқандай шекараларымыз жоқ. Әрі біздердің бағалары, бір бағалар ояқты 250 теңгеміз, бізде 150 теңге. Бізге кіріп заправить етіп кетіп қалды. Әрине ол үлкен мәселе. Сондықтан тағы мынау әсіресе кейінгі мынау февраль айынан бастап, бұрын мысалға министерство энергетика бөлетін еді, әр облысқа өзінің қажеттілігін бөліп отырады. Енді мына февраль айынан бастап, өткенде графикке қарасақ, график бастап кетеді. Министерство энергетика график бастап жібереді. Сөйтсек, бұрынғыдай әр облыс көрсетпеген енді. Енді тек үш зауытты көрсетіп тұрған график бастап. Мысалы, Шымкент мұнай өңдеу зауытынан шығып қан мұнай өнімдері комбайнлар, бір 10-15 компания бар, мұнай өнгіш солар. Павлодар зауытында, Атырау зауытында шыққан тек қана мұнай өнімдерінің мені мұнай өңдейтін компанияларды ғана қойып қойған. Бізде қазір тұрғындардың көбісі лайдалы ма, мысалы мұнайдың бәрі өзімізде өндіріліп жатыр, бірақ біз Ресейден бензин сатып алып жатырмыз. Осы қаншалықты боласың кезінде сондай? Енді ол бұрынғы мәселе, дұрыс айтасыз, бұрын сонда болған. Қазір біздер білесіз, 2018 жылдан бері, бір 2018-2019 жылдан бері біздің осы мұнай зауыттарымыз толық 100% қамтамасыз етіп отыр. Өздеріңіз білесіздер, өзімізде Шымкент тұрған мұнай өнімдері Петроқазақстан Ойл Продакс деген компаниямыз. Олар қазір өткен жылы алдыңғы жылдары осыдан 19 жылы профицит болды, артық болды. 20 жылдарда артық бола бастағаннан кейін экспорт жабық етті, экспорт ашты. Енді қызық мәселе, экспорт ашқанда кімге ашты? Тек қана мұнай өңдейтін недропользователь дейді ғой, мұнай өңдейтін компаниялар бар ғой, қорыстау солар ғана ашты қазір. Олар енді экспортқа жіберіп жатыр. Жанар жағармай бағасының қымбаттауына тек шаһардағы көлік тізгіндегендер ғана емес, ауыл аймақ тұрғындары да алаңдаулы. Себебі көктемгі дала жұмыстары басталған уақытта жанар жағармай бағасының қымбаттауы қарапайым шаруаларды да тығырыққа тіреп отыр. Жалпы елімізде жылына 4,5 миллионға жуық тонна мұнай өнімі өндіріледі екен. Сондықтан жауаптылар бензин тапшылығы болмайды деп сендіруде. Ал бағасына келер болса, ол нарықтың сұранысына тікелей байланысты екенін айтып отыр.
Жалпы Түркістан облысы мен Шымкент қалаларында бензинге қажеттілік 30 000 тоннадан асады екен. Ал еліміздің энергетика министрі бензин бағасының құбылмалы болуы қалыпты жағдай деп түсіндіруде. Мұнай-газ саласының сарапшылары бұл қымбатшылықтың басы ғана дегенді айтады. Бензин құны әлі де көтеріледі деп отыр. Рыночной экономики у нас цены должны. Былтыр мұнай құны әлемде 3 рет арзандады. Бірақ неге бізде бензин бағасы төмендеген жоқ? Себебі сол кезде қазіргі күні де жанармайдың құны ішкі нарықта өз құнынан төмен бағаланып отырды. Қазір шығын жағын есептеп қарасақ, жанармай мен сұйытылған газдың бағасы өз құнынан арзан екенін байқаймыз. Үкіметтегілердің айтуынша, бензин бағасының қымбаттауы заңдылық, өйткені бөлшек сауданың құны былтырғы акциз өскен кездің өзінде қатты шарттамаған. Естеріңізде болса, былтыр қаңтарда акциз 2,5 есе көтерілген болатын. Ол кезде жанармай бірден 6%-ға өседі деп болжаған болатын сарапшылар. Бірақ айтарлықтай өсім болмады, себебі елдегі карантиндік шектеулерге байланысты жанармайға деген сұраныс азайып шыға келді. Карантиндік шектеулер жеңілдетіліп, барлық қалааралық қатынас жанданып, нарық қайта жанданды. Сұраныстың артуы жанармайдың қымбаттауына келіп соғуда. Мәселен, 2020 жылы отандық мұнай өңдейтін зауыттар 4,5 миллион тонна бензин шығарыпты. Оның 4 миллиондайы ішкі нарықтың сұранысына кеткен. Ал қалған 500 мың тоннадайы экспортталған. Биыл өндіріс көлемін тағы 200 мың тоннаға арттыру жоспарланыпты. Жанар жағармай қауымдастығының өкілі ай сайын 100 мыңдай тонна мұнай өнімдері шетелге жөнелтіліп жатыр дейді. Оның ішінде Ресей мен Қырғызстан елдері де бар. Осылайша нарықтағы сұраныстың артуы бензин бағасының әлі де қымбаттауына себепші болуы мүмкін. Менің ойымша, әрине мен бағана алдын айтып өттім. Мысалға, әр мемлекеттің өзінің несі бар, бюджеті болады. Мүлеген оған қарастырылады. Оның ішінде мұнай өнімдері де бар. Біздің бір ескерім, мысалы Евразиялық Союзға кіргеннен кейін 2025 жылға осы Евразиялық Союзға одаққа кірген мемлекеттердің бағалары бірдей болу керек. Орташа қалыптасу керек деген мәселе бар да. Қараңыз, егер Ресейде 250 теңге болатын болса, бізде қазір 160 теңге ма? Мына келешекте 4-5 жыл сондай бір болжам да бар. Ал мен онымен келісім беріп отқан жоқ. Мен онымен келіспеймін деп. Мен өзі ойым. Мен экономист ретінде айтқым келеді, маман ретінде. Біздің өзіміздің күн көрісіміз бар, біздің өзіміздің бюджетіміз бар. Бізге не керек бар? 250 теңге біздің қазір. Соны сақтанысымыз өзіміз реттеу керек осында. Қадағалауымыз керек соны. Неге бензин көтеріледі? Көтерілсін, оны қарсы емес. Бірақ жаңағы өзім инфляцияға байланысты жай-жай кезегімен, орнымен, жоспарымен 6-8% соған. Бұның бәрі әрине біздің мемлекетіміздің жағдайына байланысты, халықтың жағдайына, соған қарау керек. Мына экономиканы мына жоспарды сөйтіп, стратегиялық жоспар сөйтіп орындастыру керек менің ойымша. Неге біз Ресейдің біздің жағдайы жақсы? Неге Қырғызстанмен не қылуымыз керек? Әр елдің өзінің жоспары бар. Бензин бағасының қымбаттауы бір ғана Шымкентте емес, бүкіл еліміздегі жағдай. Әсіресе батыс облыстарында бағаның қымбаттауымен қоса жанармайдың тапшылығы да байқалып отыр. Ел бойынша ең арзан бензин Ақтөбеде сатылатын, өйткені автогазбен жүретін көлік көптігінен жанармайға сұраныс аз. Күні кеше бұл жақта АИ-92 140 теңгеден сатылыпты. Енді қазір 150 теңгеден төменін таппайсыз. Басқа өңірлердегі жағдайда тура осылай қалыптасқан. Ал жанармай бағасы алдағы уақытта қымбаттай ма, әлде төмендей ме, оны жауаптылар дөп басып айта алмай отыр. Егер алдағы уақытта Қазақстанның нарығын Ресеймен теңестіру көзделген болатын болса,
2025 жылға дейін шекті баға 200 теңгеден асуы әбді мүмкін. Бүгінде айтпағым осы, базар назардың келесі санда кездескенше аман сау болайық.